Соңғы кезде кейбір орыс тілді ақпарат құралдарында бір қауіпті тенденция етек алды. Мұны Мұхтар Шаханов бастаған ұлт патриоттары Қазақстанда ұлтараздығын тудыра бастады дейді. Содан кейін бұлар біздің бірлігімізге қауіп төндіре бастады дейді. Ағайындар содан кейін бұлар тұрақтылыққа қауіп төндіре бастады дейді. Осы рас па ағайын? Өтірік бұл, өтірік ағайындар. Өтірік. Яғни біздерге жала жауылып жатыр, жала. Ертең қудалау үшін осылай ақпарат құралдары арқылы жала жабылып жатыр. Шын мәнінде біздің бірлігімізге, тұрақтылығымызға, ұлттық ауызбірлігімізге қауіп төндіріп тұрған нәрсені айтайын қазір. Анау ағымдағы заң 20 жыл жұмыс істеді. Ол орыс тілді ағайындар кейбіреулер емес, миллиондаған орыс тілді ағайындар 20 ауыз сөз үйренген жоқ 20 жылдың ішінде. Неге? Өйткені сол заңда жаңағы наравне деген сөз бар, тең деген сөз бар. Ол солды заңда алады да барлық жерде мінекей заң дейді. Әргет дейді. Егер қазақ тілі айтып барсаң, әргет дейді, әргет. Мінекей заң бір. Сондықтан да осы біздің ағайындарымыз үйренбей қойды тілді. Яғни жаңа заң бізді екіге бөлді. Бір тұтас халықты екіге болды. Ал біз не үшін айғайлап жүрміз? Біз бір болайық деп жүрміз. Ұлт патриоттары екі тілді біледі, одан кем болды ма? Жоқ, болған жоқ. Сондықтан да біздің орыстанған қазақтар екі тілді білсін деп жүрміз. Яғни біз Қазақстан халқын мемлекеттік тіл төңірегіне, яғни бірлікке шақырып жүрміз. Рас қой? Рас қой. Демек, жаңағы ағымдағы заң екі мемлекеттік тілді іс жүзінде де-факто жариялаған үшін дәл сол заң Қазақстан халқының бірлігіне зиян келтіріп отыр ағайын. Рас қой? Ендеше ұлт патриоттары Қазақстанның тұрақтылығына жұмыс істегісі келеді, бірлігіне жұмыс істегісі келеді, ұлтараздықты тудырмауға жұмыс істегісі келеді. Рас қой? Демек, бізге жала жабушылардың аузына құм құйылсын дегім келеді. Шын мәнінде Мұхтар Шаханов бастаған қозғалыс Қазақстан мемлекеттік тілді құрметтесін дейді. Орыстанған қазақтар қазақ болсын дейді. Олар қазақ болса, қазақ тұтас болады. Орыс тілділер қазақ тілін үйренсе, Қазақстан тұтас болады. Біз бірлікке жұмыс істеп жүргеніміз осы емес пе ағайын? Рахмет.